Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта Қазақ өсімдік қорғау ғылыми зерттеу институтының директоры, биология ғылымының докторы, академик Абай Оразұлы Сағитов. Абай аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Біз енді сізді Қазақстанның ауыл шаруашылығы саласында өзіндік бір салмақты орны бар санаулы ғалымдардың бірі ретінде білеміз. 15 жылдан астам енді Қазақ өсімдік қорғау ғылыми зерттеу институтын басқарып келесіз. Жалпы осы енді әңгімеміздің басында осы институттың бағыт-бағдары мен мақсат-міндетін тілге тиек етіп отырсаңыз. Рахмет. Мен осы өсімдік қорғау институтына 1968 жылы келдім аспирант болып. Онда лаборант болып бір жыл істеп, сосын мына Ленинградқа аспирантураға түсіп кеттім. Содан Ленинградтан қорғап, сосын сол институтта мен 88 жылға шейін жұмыс істедім. Сосын мені аграрный университетке шақырып, сол жақта мен проректор болдым, завкафедр болдым, біраз жұмыс істеп, сосын 2001 жылы 10 апрель күні мені қайтадан директор қып осы тағайындады, осы институтқа. Келгенде осы институтқа бар жоғы 14 научный сотрудник қалған, 300 адамнан. Сол мынау дағдарыс уақытында, ақша жоқ уақытында бәрі тарап кеткен ғой. Сосын ол сотрудниктердің бәрін базарлардан іздеп, үйлерінен іздеп, әйтеуір әкеліп қайтадан мына беріп атқан, сонда қаржының несі, мөлшері 7 миллион беретін, бар жоғы. Содан 7 миллион теңге дейді. 7 миллион теңге бір жылға. Ол не қайсына жетеді ол? Сосын өзіміз соны мына коммерциализация деп атыр ғой қазір. Ол уақытта коммерциализация деген жоқ. Өзіміз мына барып, мына шаруаларға өзіміз жұмыс істей бастадық. Мысалы, қай жерге кімге қандай көмек керек, қандай апрыск, қандай норма, техника, мысалы, мына біздің пестицидтің өзі, гербицидтің өзі, мына молекула егер дәл келсе, сонда мына ол өте жақсы жұмыс істейді. Гербицид мысалы. Сол жылдың аяғында 2001 жылы біз жылдың аяғында 33 миллион болып шықтық өзіміз. Жұмыс іздеп, қай жағында не бар, қандай бақты, оны қалай кесу керек, қандай обработка жасау керек, қандай рекомендация беру керек, нұсқау беру керек. Сондай-сондай жұмыстармен біз өзіміз көтеріліп кеттік бірінші жыл. Содан мына кеткен адамдардың бәрін жинап, жастарды жинап, қазір бізде 170 адам істеп жатыр. Өйткені, өйткені сондай біз мына көбісіне тек қана мынау рекомендация бермей, нұсқау бермей, өзіміз мына соның жұмысының ішіне кіріп кетеміз. Көрсетіп фермерлер қалай жұмыс істеу керек, немен істеу керек, неден бастау керек, қандай зиянкестер, оны олардың табалдырығы қаншама. Ол жерге мысалы кейбір уақытта олар зиянкес аз болса, оны обработкасы да керек емес, мысалы деп атырмын да. Сондай, сосын мына жаңа нәтиже керек бізге, жаңа патенттер керек, сосын мен барып Россиядан іздедім сондай ғалымдарды. Соларды алып кеп, Россиядан, Прибалтикадан, Белоруссиядан, Украинадан, Молдавиядан, сосын шеттен Польша, Германия, Швейцариядан, мына Испаниядан, мысалы Франциядан, Италиядан сондай мамандарды әкеліп, қазір менде сондай 12 мемлекеттен жұмыс істеп жатыр. Япониядан, Израильден жұмыс істеп жатыр мысалы қосымша. Ғылым деген ол деген ол халықаралық жұмыс. Ол ғылымды халықаралық ғалымдармен қосылмасаң жұмыс жүрмейді. Мына енді көпшілік көрерменге түсінікті болу үшін мына институттың өзінің атының өзі айтып тұрғандай, негізінен институттың негізгі міндеті ауыл шаруашылығы дақылдарын мына зиянкестерден, тағы да қандай жаңа арамшөптерден қорғай ма? Иә, аурулардан қорғайды. Вирус, бактерия, саңырауқұлақ деген солардың бәрінен біз осы болжам береміз, прогноз дейді. Прогноз береміз. Сосын оған мысалы бізде бір оншақты отдел бар. Ол мысалы біз мысалы тек қана мына химика заттармен жұмыс істемей, біз мына құрдық өзімізде отдел биометода, биофабриканы салып қойдық. Институтта біреуін Шымкентте салып қойдық, біреуін өзімізде салып қойдық. Ол жерде мына пайдалы насекомдардың 10-12 түрін біз көбейтіп, соларды мына енгізіп жатырмыз шаруашылыққа. Оны да шетелде өте қатты қолға алынған нәрсе. Мысалы жылыжайда олар әкеліп сатады бізге. Мына теплицаларда, үлкен-үлкен теплицаларға. Олардың нелері әкелгендері өте жақсы жұмыс істейді, бірақ біздің шығарғанымыз ол мысалы
жергілікті осы жерге бейімделген. Бейімделген, олар есі мысалы, мына шетелдің әкелген биопрепараттары, олар мысалы био марга насекомдары, олар тек қана бір жыл жұмыс істейді. Бұдан сияқты. А біздікілер ол көбейіп келесі жыл алып кете береді ары қарай. Осы бүгінгі әңгімемізге дайындалу барысында мен сіздің енді мына бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбаттарыңызды шолып шықтым. Сол сұхбаттарыңыздың бәрінде дерлік сіз мынау экологиялық таза өнім өндіру мәселесінің бүгінгі таңда өте өткір тұрғанын көтересіз. Жалпы жағдай шынында да сондай дабыл қағарлықтай ма? Және бұл сіз өзіңіз басқарып отырған ғылыми зерттеу институты осы мәселені шешуге нендей үлес қосып отыр? Енді мына қазіргі жағдайда мына біздің президентіміз де айтып қалды. Қазір біз мына таза тағамға көшуіміз керек деп, органикалық тағам дейді. Оны дүниежүзінің бәрі көтеріп отыр. Бізде біздің жеріміз, көлеміміз мына 9-шы орында тұр мына дүниежүзінде. Мысалы 80-ші жылдары сол Еуропа, Америка 1 гектар жерге 120 кг яды химикат шашқан. Көп аламыз өнімді деп. Қазір олар да оның бәрін қысқартты. Ә бізде совет уақытының өзінде 1 гектарға 250 грамм яды химикат шашқан. Біздің мына түгел аймағымыз, жеріміз таза, экологиялық таза. Қазір біз көп нәрсені қалып қойсақ та, бірақ ол өте жақсы бір жағынан. Өйткені мына біз жеріміздің бір жаманы, бір жақсысы бар дейсіз ғой. Жердің мына тазалығын ұстап қалдық көбісіне мысалы. Бұрын біз 30 миллион гектар ексек, қазір 16-18 миллионнан аспайды біздің еккеніміз. Қазір бізде потенциал өте жоғары. Осының бәрі біз мысалы менде істеп атқан мен жастардан біздің мәше мына мен арғашан оны айтам. Біздің президент гений. Өйткені мұны болашақты құрып, сол болашақтан келген 4-5 жігітті мен өзіме жұмысқа алдым. Қыздары бар, ұлдары бар, солар жұмыс істеп жатыр. Мысалы, жаңа бренд болса, мен өзім велосипедті ашпаймын. Сол қандай жаңалық бар, қандай жаңа бренд бар, соны мен бір жұмада алып келіп алып, осы жерге енгіземін. Мысалы, қай Америкадан болсын, Австралиядан болсын, Япониядан болсын, Еуропадан болсын, қай жерде болса да, мен соны әкеліп, бір жұмада соны енгізіп жатырмын. Содан бізде мына Байсеркеде біз жұмыс істеп жатырмыз, 10 мың гектарда, мысалы, біз 100 мың гектардың өнімін алып жатырмыз. Осы өзіміздің мына осы опытты мына түгел таратуға болады Қазақстанға. Сол жерде мына Досмұхамед Темірхан Мыңғайдарович деген бар бастығы. Сол кісімен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Ол кісі көп нәрсені түсініп бізге көмек беріп жатыр. Бізде ол жерде полигон болып жатыр. Мысалы біз мына өзіміздің жүгеріміз болды. Өте төмен өнім береді. Мысалы біз Францияның жүгерін алып келсек, ол деген 140 тонна береді 1 гектар. 100-ден бастап 140 тоннаға шейін сыйлас береді. Ол деген 100 сиырды жарты жыл оны мына азық түліктен қарамастан соның өзі жетіп жатыр соған. Мысалы деп жатырмын да. Мысалы біз мына сояны әкеп жатырмыз. Неден? Сербиядан, сосын мына Италиядан, Франциядан әкеліп жатырмыз. Оны олардың беретін өнімдер 7 тоннаға шейін беріп жатыр. Мысалы біздің мына ауыл шаруашылық мына жеке қожалықтар 12, 15, 18 центнерден артық алмай жатыр оны. Бізде технология, яғни 1,5 тонна дейсіз ғой. Иә, иә. Жаңағы 7 тоннан 1,5 тонна, иә. Соны мына өзіңіз санасаңыз қаншама тиімділі. Біз мысалы 1 гектардан егер мына біздің фермер 2 тонна алса, 1 тоннасы затратына кетеді, 1 тоннасы пайдасына келеді. А бізде 7 тонна, олар мысалы фермер 19 центнер алғанның өзінде бұл мысалы $200 пайда алады. А біз $1,700 аламыз әрбір гектарынан, мысалы деп жатырмын да. Иә. Мысалы бидайдың өзін алып көріңіз. Біз мына арпаны алып келдік Франциядан. Ол деген бір дәннен 24 колс береді, 24 өсімдік береді мысалы. Ол деген мына 12-15 тонна береді 1 гектардан. Ол не қыламыз оның 7-8 центр салатын ол арпаны. Оның бәрін өзгерту керек қазір бізде. Осының бәрін пайда жағын шешу керек. Мысалы, тек қана бидай емес, тек қана кукуруз емес, сояны егізіп жатырмыз. Мысалы, мына люцерна дейді. Люцернаның өзін мына біз 6 рет шабамыз мысалы. Жоңышқа ғой енді. Жоңышқа, иә. Капельное орошение де мына 40 сантиметр салып қоямыз астына капельное орошение. Бір маусымда 6 мезгіл орасыздыр. Бірінші жыл былтыр отырғызып, бірінші жылдың өзінде 5 укос алдық. Мысалы деп жатырмын да. Оның бәрін біз қазір үлкен семинарлар өткіземіз, көрсетеміз, оның бәрін.
осындай өзіне үлкен жұмыс істеп жатырмыз. Өйткені органик тағам деген ол жай нәрсе емес. Оған мысалы біз азайтып жатырмыз пестицидтерді, диадохимикаттарды. Жерді өңдеудің мына органикалық тәсіліне көшу ауыл шаруашылығы экономикасын көтерумен бірге ұлттың денсаулығын сақтауға үлкен үлес қосады деп ойлайсыз ғой енді. Жалпы осы биологиялық тәсілдің өміршеңдігін дәлелдеу үшін не керек? Уақыт керек пе, қаржы, қаражат керек пе? Жалпы мына улы химикаттардан бас тартудың экономикалық нәтижесі қандай? Мысалы, мына біздің президент жылда айтады. Осы өзінің ақырғы мына несінде елге мына сұхбат бергенде айтып жатыр. Қазір органикаға көшейік, органика тағамға көшейік деп қайта-қайта айтып жатыр. Біз егер мына соған көшпесек, елден қалып қаламыз. Өйткені мына жеп атқан тағамымыздың көбісінде диадохимикаттардың көбейіп жатыр. Өйткені қазіргі фермерлер көп нәрсені түсінбей, олар ойлап жатыр, мына көбірек мына диадохимикат салсақ, ертең көп өнім аламыз деп. Олай емес ол. Олар қаншама зиян әкеліп жатыр біздің табиғатымызға, біздің мына адамның денсаулығына әсіресе. Органикалық заттарды біз регистрация жасағанда оны тез жасауымыз керек. Ешқандай өже тосқау болмау керек. 2% емес, біз 80% органик продукцияны мына тіркетуіміз керек. Препараттардың ішінде биопрепараттар бар. Биологически активные вещества дейді, микроэлемент дейді, макроэлемент дейді, сондай мына пайдалы насекомдар арқылы біз қазір экономиканы өте тез көтеріп жіберуге болады. Өйткені мына органика тағам 5-6 рет қымбат басқа қарағанда. Қазір не бар? Лаборатория, аккредитованный лаборатория бар. Түгел. Біз мына диадохимикатты анықтаймыз, 400 түрін анықтаймыз. Біз мына ауыр металдарды анықтаймыз. Біз микотоксин деген анықтаймыз. Сосын нитраты, нитриты деген. Сосын радиацияны, соның бәрін анықтап шығамыз. Сіз айтып отырған жаңалықтардың осы мына өндіріске енгізілуі. Мысалы, мына ауыл шаруашылығы өндірушілерінің арасында бір насихат жұмыстарын жүргізу керек шығар. Оларға түсіндіру керек шығар. Олардың бір осы өнімдерді, осы биопрепараттарды пайдалануға деген мүдделілігін бір көтеру керек шығар. Яғни бүгінгі қалтасынан кетіп шығатын бүгінгі шығынды ғана емес, ертеңгі жердің жағдайын, елдің жағдайын ойлайтындай бір түсіндіру жұмыстары жүргізілу керек шығар. Оны дұрыс айтасыз, өйткені үйтпесе, ертең мына бәрінде енді конечный сертификат болу керек. Любой мына өсірген фермердің өнімі тексерілу керек. Ол жерде бар ма диадохимикат, жоқ па? Ол жерде бар ма мына тяжелый металл, жоқ па? Оның ішінде мына нитрат, нитрит бар ма, жоқ па? Егер бар болса, ол продукцияның бәрін тосқау қою керек оған. Қазір мысалы мына апорт деген мол бар. Солар айтып жатыр, сіз әкеліңіз өзіңіз продукциясын қай жерде тексеріп беріңіз, біз сізге береміз. Сол тек қана осындай мына таза продукцияны біз мына үлкен-үлкен молдарға, магазиндерге кіргіземіз деп жатыр. Сондай жұмыс жүргізу керек. Қазір бұл біздің ондай компетенциямыз жоқ. Мысалы, біз тек қана анықтап береміз, ол мына ішінде бар ма, жоқ па деп. Әдетте енді бір Қазақстан әлемдегі ауыл шаруашылық державаларының біріне айналуға қауқарлы деп айтамыз ғой. Алысқа бармай-ақ, мына Ресей сияқты, Молдова, Беларусия сияқты мына посткеңестік мемлекеттермен жалпы бәсекеге түсуге мүмкіндігіміз бар ма? Қазір нағыз осындай момент келіп тұр бізде. Өйткені біз қазір мына қандай мына продукция болсын, қандай өнім болсын, біз соның технологиялары бәрі, инновацион технология дайын бізде. Қазір оның бәрін біз шығарып көрсетіп жатырмыз Байсерке Аграда. Оның бәрін қазір өндіруге болады мына Қазақстанның бәріне. Өйткені мына Байсерке Аграда қазір Досмұхамбет Темірхан Мыңғайдаров қазір генетический лабораторияны Америкадан әкеле жатыр. Ол деген генетический лаборатория баяғыда әлгі бір мына қойды шығарды ғой. Долли деген. Сондай. Солардың мына тұқымдарына келейін деп жатыр. Сиырды емес, бұқан емес, тек қана соның ұрығына келейін деп жатыр. Соның ұрығымен олар мысалы соның ұрығын біздің мына аборигенді сиырларға салса, 16 бұзаудан шығаруға болады. Ол деген американстар оны бермейді ешкімге. А мына жерде Досмұхамбетов мырза соны келісіп алып, қазір сол генетический лабораторияға әкеліп жатыр. Өйткені американстармен теңге-тең совместное предприятие құрып, мына жерде Қытай жақын, Россия жақын, осыны қазір өсірейік деп американцылар келіп көріп кетті, қазір соны салып жатыр. Ертең революция болады бізде. Соған біз дайынбыз. Біз кормовой базаны жасаймыз қазір. Сол американский технология келсе, бізде революция болады. Өйткені 16 түрлі ауруларға төзімді болады.
мына олардың ішінде заранее сол генетический сол мына төзімді сондай бір нелер шығарған олар. Мысалы деп атырмын да. Сіз енді бір әңгімеңізде айтыпсыз, бәсекелестік тек жалқаулардың ғана жауы депсіз. Жалпы енді экономикадағы бәсекелестік әрине алдымен осы мына ғылымдағы бәсекеден басталады ғой. Осы мына біздегі сапалы ғылыми кадрларды жеткілікті ме ғылыми кадрлар? Оларды мынау әлемдегі жетекші ғылыми зерттеу институттарымен арада мына тәжірибе алмасу қандай деңгейде қазір енді? Ол қазір проблема қазір. Жақсы кадр алу үшін өте проблема. Біз мына 100 адамнан таңдап зорға бір адам тапсақ, ол өте жақсы. Қазір осы мына білім жағынан біз осыны көтеруіміз керек. Мектептен бастап осының бәрін. Талдап мына ертең профориентация жасап, мектептен бастап шақыру керек. Қандай ертең маман боласың, қай жерге барасың? Өйткені мына органикалық тағам деген ол бірінші орында тұр. Егер біз осыны қазір еріп осын алып кетсек, ертең қазақта көбейеді. Өзімізде көбейеміз, өзімізде бай боламыз. Ертең мықты державы боламыз. Біздің мына президентіміз күнде соны айтады. Ол мына осындайға көшу керек, жаңа технология көшу керек, инновацияға көшу керек деп. Осының бәрін жасауға болады өте тез. Біз жасамасақ, басқалар оны жасайды. Мысалы деп атырмын да. Алдымызды орап кетеді дейсіз. Орап кетеді, иә. Енді мынау ғылымға қаржы салу әрине экономиканың ғана емес, тұтас бір ұлттың ертеңін ойлау деген сөз ғой енді. Иә, еліміздің мына осы ғылым жаңалықтарының жалпы еліміздің агроөнеркәсіп кешенінде қолданылу индексі дейміз ба? Деңгейі қандай жалпы қолданылу деңгейі бүгінгі таңда? Бүгін сайға статистика бар ма ондай? Рас, бізде мысалы өте мына ғылымға мысалы шетелде Америкада 4% береді. Неден? Ғылымға осы мына әлгі валовый продукцияның ішінде 4% береді. Мына Япония 4.5% береді. Америкада бір берген долларға ол 5 долларымен ғылымнан қайтып келеді мысалы. Бір үлкен изобретениенің өзі мысалы ертең бір жаңалық осы ақшаның бәрін жауып қояды мысалы деп атырмын. Бізде де мына қазақта аз емес, өте бір дарынды жігіттер, жастар әсіресе мына Бауман бітірген жастар. Қазір біз ана мынау қаржыға қарамай өзіміз мына робот жасайық деп атырмыз. Мысалы беспилотниктер ұшып, олар қазір ондай мына беспилотник тек қана бізде бар. Территорияның бәрін осы ұшып барып, бәрін түсіріп 3-4 камера бар. Сонымен мына айтады, қай жерде су жеткен жоқ, қай жерде. Агродром ба бұл? Агродром, иә. Агродром. Сосын ол қарап береді, қай жерде мына жетіспейді, мына азот, фосфор, калий, қандай микроэлемент жетіспейді, қай жерде саранча, мысалы, шегіртке, қай жерде арам шөптер, мысалы, басқа мына карантин объекттер, соның бәрін қарап, соның бәрін космический съемкамен, соның бәрін біз қабастырып, соны снимка жасап, сонымен жұмыс істейміз мысалы. Осы қазір қолданылып жатыр ма? Қолданылып жатырмыз соны мысалы. Мына кеше жаңағы Байсерке агроның негізінде қолданылып жатыр ма? Біз мына көп енді не қыламаймыз, а бірақ мына пайдалы насекомдардың жұмыртқаларын шашып жатырмыз. Сосын биопрепарат шашып жатырмыз. Сонымен мына көрсек, қай жерде кішкентай бір очаг болса, сол жерге ол жерге техниканың бәрін алып бармай, өйткені кукуруздың ішіне кіре алмайсың. Ол жерде мақта құрты бар, ол деген жеп атады. Сол жерге дрон ұшып барып 3-4 гектарды бірақ обработать етеді. Бізде бір прибор бар, апарып ана өсімдік құлағына салсақ, ол сразу айтады, не жетпейді оған? Азот, фосфор, калий, қандай микроэлемент? Сосын мына сол опрыскиватель барып, соның бәрін реттеп жібереді. Бәр жерінде бірдей шашпай, қай жерге керек көбірек, көбірек шашады, азырақ болса, азырақ шашады. Мысалы, не жатса, тас жатса, ана комбайн келе жатып, жаткасын көтеріп жатады. Әйтпесе адам көрмейді ғой жерде, мысалы. Иә, ана тепловизор арқылы, сосын неше түрлі әлгі камералар арқылы оның бәрін көріп тұрады. Бұл ғылымның несі ғой енді, ғылымның жетістіктері ғой қазір. Жетістіктер, мысалы, мына Японияда клубниканы жинайтын адам жоқ. Ол жерде мына нелер жинап жатыр оны. Мысалы, әлгі искусственный роботтар жинап жатыр. Мысалы, қазір Запада апельсин жинайтын адам жоқ. Апельсиндер жинайды бір-бірден, алманы жинайды, сондай уже машиналар шығып жатыр. Мына нені кесіп жатыр. Мысалы, мына жүзімнің әлгі атроска веткаларын бәрін алып тастап жатыр. Сондай көп нәрсе шығып жатыр. Соның бәрін біз мына соған көңіл бөлмесек, ертең қалып қоямыз біз. Сол жаңалықтардың бәрін біз мына Байсерке арқылы бәрін шығарып жатырмыз. Ол жерде нағыз бізде мына қайнап жатқан бізде полигон. Оның бәрін Байсерке көп рахмет айтамын мен. Ғылымның арқасында, иә. Ғылым мен өндірістің арасындағы бір байланысты бірінші нығайту, яғни енгізілу уақытын қысқарту ғой. Ғылымның өндіріске енгізілу уақытын барынша қысқарту.
Ол жерде мына аграрный университеттің балалары бәрі түгел практика өтіп жатыр қазір. Бірлесіп жатырмыз солармен. Солардың магистранттары, докторанттары істеп жатыр. Біз істеп жатырмыз ғылыми жұмыс қосылып, сосын мына бизнеспен бірге қосылып жатырмыз. Осының бәрі органикалық тағамды шығарып жатырмыз сол жерде. Солардың мысалы ол жерде бәрі бар. Ол жерде мына молочный комбинат бар, мясо комбинат бар. Ол жерде әлгі мына қарма цех бар. Ол жерде мына не шығаратын вин завод бар, ол жерде балық заводы бар, ол жерде теплица бар, ол жерде басқа түгел, ол жерде мына практика өтетін жер керемет балаларға. Ерден ана өз мына стим болам деген бала ерден, өйткені мына көп нәрсеге үйренеді ол жерде. Абайға енді мынау байтақ даламызда тәлімі жерлер мен сортаң жерлер аз емес қой енді. Сол тәлімі жерлерде алынатын өнімді көрсеткішін көтеруге, жалпына сортаң жерлерден келетін зиянды барынша азайтуға ғылым бүгінгі таңда қаншалықты көмектесе алады? Қазір мына интернет деген жақсы болды бәріне. Қазір біз мысалы мына әлгі майлы дақылдарды әкелуге болады. Мына түгел мына бидайды тек қана қысқартпай, кейбір жерде қысқартуға да болады бидайды. Мысалы майлы дақылдар мысалы бізде мына не бар, соя, сосын мына бамия деген бір жаңа культура бар. Сосын фасоль деген нелер бар. Сосын мына сахарный сорга деген бар. Сондай көп нәрсені, сосын мына майлы дақылдардың мына күнбағыс бар. Солардың бәрін әкеліп, соның арасында салып жіберсек, переработканың өзі мына лен дейді, льняное масло өте қымбат. Оның бәрін қазір соң біз Канададан әкеліп, соны игергейік деп отырмыз. Мына Европа өзінің переработкасына әкеп қолайын деп жатыр. Сосын біз Франциядан бір нені алып келдік, ана ячменді, арпаны. Оның генінде не бар? Әлгі мына жантақ, верблюжья колючка. Ол деген мына сор жерде өсе береді, жоқ дегенде 3 тонна береді мысалы деп жатырмын да. Сондай нәрсені әкеліп қазір жасауға болады. Қытайда бір мына бір шөп бар. Сұмдық береді сол. Сор жерде өсе береді де, 5-6 тонна мал азығы сол береді, мысалы деп жатырмын да. Сондай нәрселер өте көп. Қазір біз орманда өсіруге болады мысалы. Қанша керек, сол биотехнологиям қазір инвитро дейді. Соның бізде бір 4-5 институтпен біз бірігіп бір грант берейік деп жатырмыз. Өйткені мен ана Қытайдан 5 пуховый тополь алып келдім. Ол деген мына сұмдық өсе шөлде алады. Соны бір 3-4 жылда қарап оны өсірсе, ары қарай ол өз бой бермейді. Соның ішінде басқа да сосын мына қарағайда өседі, соның ішінде бір-біріне көмектесіп қазір сондай. Бізде не жоқ қой, орман жоқ. Орманды өсіру керек қазір. Біздің президент соны жасап жатыр қой, 70 мың гектар өсіріп жатыр мына. Өспейтін деп кейбіреулер ғалымдар айтқан ғой, іштерің өспейді сор жер деп. Қазір қараңыз, қандай орман өсіп жатыр. Сол орманды мысалы біз Шымкенттен Астанаға шейін тартуға болады. Жердің көбісі орман болса, ертең ол жерде бәрі болады. Ол жерде өнім де болады, ағаш та болады, ол жерде аң да болады, құс та болады. Ертең ол жерде су да болады, қаншама көл пайда болады. Ауада тазарады. Ғылым, соның ішінде ауыл шаруашылығы ғылымы енді бірден нәтижесі бірден көзге көрінбейтін бір ине мен құдық қазғандай сала ғой енді. Жалпы осы салаға деген қызығушылығыңыз сіздің бойыңызда қай кезден басталды? Неден басталған еді? Қара жұмысқа егер қорықпай жұмыс істеген балалар бәрі алып кетеді, ғылымда да алып кетеді сондай. Өзім де сондай ауылда өскем. Мысалы, керек болса шөпті шапқан, малда өсірген, үйде салған бәрін сондай әлгі ат арбамен жүрген, сол мына институтқа келіп, соны қызығып, соны көріп тұрмын ғой, ертең қалай біз мына нәтиже аламыз, қай жағынан деп өзіме өте қызық болды институт оқуға мысалы. Қара жердің қабағын бағу, оны күтіп баптау диханнан бір үлкен төзімділікті ғана емес, жерге деген жалпы сүйіспеншілікті қажет етеді. Жалпы енді сол диханның қолын ұзарту, оның еңбегін жеңілдету, оған қол ұшын беру ғалымдардың міндеті деп ойлаймыз енді. Жалпы сіз осы ғұмырыңызда шаруаға қаншалықты қуаныш сыйлай алдым деп ойлайсыз? Енді біздің институттағы мына жастар өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Мысалы бізде 500 патент бар институтта. Мысалы менің өзімде 148 патент бар. Сол мына бәрінен де осы мына жұмыс дегенде любой жұмыстан жаңалық шығару керек. Жаңалық шығарып мысалы мына әрбір фермерге ол мына қазіргі мына уақытта
техникада, технологияда бәрі бар. Мысалы, мен қазіргі вақытта, мен ойлаймын, қазір біздің істеп атқанымыз, біз мына настольная книга фермері деп шықты. Мынандай бір 750-800 бет. Оны қазақшада шығарып атырмыз. Ол жерде технологияның бәрін жазып тастағанбыз. Егер ақылды адам болса, миы бар адам болса, соны ашып, сол технологияның бәрі бар. Сол жерде қалай проект жасау керек, қандай бизнес план жасау керек, қандай технологический карта жасау керек, сосын қандай календарный план жасау керек. Сонымен, қылыммен егер 50% жұмыс істесе, ертең өнімі деген асып тасады. Любой фермер бай болады соған. Біз соны әрбір адам бай болсын деп біз жұмыс істеп отырмыз. Сондай өзіміздің ниетіміз. Абайға енді мына бізге берілген уақыт өзінің мәресіне жетті. Студиямызға келіп, жан-жақты пайдалы әңгіме айтқаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, студиямызда қонақта болған Қазақ өсімдік қорғау ғылыми зерттеу институтының директоры, биология ғылымының докторы, академик Абай Сағитов. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.